Assalomu alaykum qadirli ko'rirmen, kesh shar xabar 24 arnasining tikeli efirinde jaŋalıqlar studiyada Qasimxan Talğatulla. Aqtöbe oblysında 63 Özbekistan azamatı qutqarıldı. Jolovchilar mingen avtobus buzılıp jolda qalğan. Oqiqa Qarabuta Qostanay tash jolında boldı. Şaqırtu orına qutqaruvchilar men texnika jiberilip adamlar evakuasiyalandı. Olardıñ barlığı Aytekke bi awdandıq mektebine ornalastırıldı. Ал Шығыс Қазақстан облысында қарғын судан қауіп басым, қазір өңірде дайындық жүріп жатыр. Қауіп бар деген бірнеше ауданда әуеден барлау жүргізілді. Тексеру кезінде қардың қарқынды еріп жатқаны белгілі болды. Мәселен, Күршім, Самара және Олан аудандарында Ағұлпаның тең жартысы еріп кеткен. Сонымен қатар Алтайдағы Боқтұрма өзеніндегі мұз жару жұмыстары тексерілді. Енді облыста күш құралдар топтастырылып, әзірлік күшейтілген режимге көшті. Тасқыннан қауіп төнген жағдайда 1700-ден астам адам, 756 бірлік техника, жүзуге арналған жабдықтар мен 200-ден астам мотопомпа дайын тұр. Горные местности. Зерделеу жұмыстары жүргізілді. Тоғандар мен өзендер арнасынан тасымаған. Ірі деген Боқтұрма, Үлбі өзендері және бойындағы су қоймалары әлі мұз боп қатып тұр. Ал Қалжыр өзені енді-енді ере бастапты. Тексерілген гидротехникалық нысандардың да жағдайы қалыпты. Сыйымдылығына қарай шамамен 30-60%-ға су толған. Облыстың барлық таулы аумақтарында қар жамылғысы сақталған. Әуеден барлау жұмыстары Батыс Қазақстан облысында да жүргізілді. Мамандар Түкшақ пен Деркөл, Шаған, Шежінекі өзендері мен айдындардың қазіргі күйін зерделеді. Әсіресе өзенге жақын орналасқан елді мекендердің төңірегі ерекше бақылауға алынған. Апаттың алдын алу үшін Орал қаласы мен бірнеше ауданда қар шығару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Тәулігіне 319 мың текше метр қар тазартылды. Жалғастырамыз елдегі ірі шаруашылықтар ішкі нарықты 70-80% сүт өнімдерімен қамтамасыз етеді. Ал қолда мал ұстайтын ауыл тұрғындары сүтті қайда өткізеді? Елді мекендерде қабылдау орындары бар ма? Жалпы бұл бағыттағы кәсіпорындардың қауқары қандай? Олары сырттан келетін өнімдермен бәсекелесе ала ма? Түркістан облысындағы тілшіміз Жандос Жұмабек осы мәселені зерттеп көрді. Қымбат Тағайева Жетісай ауданы Жолдасбек Ералиев ауылдық округінің тұрғыны. Зейнеткер өмір бойы балабақшада жұмыс істеген, бірақ соған қарамастан күніне 3 сиыр сауып сүтін өткізіп келген. Кейуана қазір ауылда сиыр да сүт те бар, бірақ өткізетін орын жоқ екенін айтады. Егер сүт қабылдайтын орындар болса, сиыр сауып отырған келіндер әлі де өткізер еді дейді. Келіндер сиыр сауады, 2 сиыр, 3 сиырдан сауып күніне 15 литр сүт алып жатады. Оны үйітіп айранға пісіп, майын майдай құртын құрттай жеп қояды. Іш болмаса мына бір молоко болса да жоқ. Келіп ауырларлап алып кететін, мына балаларға бір екі теңге шай пұл болатын. Сондайды істесе болады ғой, енді қолға алса болады ғой сондайды. Ал Жетісай ауданының Қарақай ауылында орналасқан мына кәсіпорын 2019 жылы ашылған. Сүт өнімдерін шығаратын шағын цех шаруа қожалықтары мен тұрғындардан сүттің литрін 200 теңгеден сатып алады. Алайда мамандар қазір көктем мезгілі болғандықтан сүт аз екенін айтады. Кәсіпорын түріктің технологиясымен жабдықталған. 18 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Ержан Дәуіт осы цехтің бас технологы. Келген сүтті қабылдап алуға тікелей жауапты. Қай қондырғыға қанша сүт қажет екенін өзі бақылайды. Себебі сүтке қойылатын талап жоғары дейді. Сүтті таңертеңгі сүт и кешкі сүтті екіге бөліп солайынан қабылдаймыз. Келген сүтті міндетті түрде тексеріп, жаңағы жирностың, майлылығын, су қосқанының барлығын тексеретін өзі бізде құрылғылар бар, солар арқылы тексереміз. Қазір сәл сүттер аз, ауыл аймақтардан жинап келеді, өзі жинайтын адамдар бар. Солар күніне 2 тонна, 2,5 тонна сүт жинап келеді. Солардың мысалы 1,5 тонна сүттің мысалы қаймағын аламыз, қалғанын сырға жұмсаймыз. Ферма жаз мезгілінде тәулігіне 30 тоннаға дейін сүт қабылдауға қауқарлы. Цехта сүт өнімдерінің 20-дан астам түрін шығаруға мүмкіндік бар. Әзірге айран сүт, қаймақ ірімшік сияқты халық күнделікті тұтынатын 12 түрлі өнім шығаруда. Мамандар мұндағы өнімдер табиғилығы мен құнды екенін айтады. Шетелдік өнімдермен салыстырғанда еш химиялық қоспасыз дайындалады. Көп өнімдер қондырғының көмегінсіз қолмен әзірленеді. Мына бринзаны біз өзіміз қолдан жасаймыз. Қолдан өзіміз әйелдік тіріп, суға андай бастырып, өзіміз істейміз барлығын. Мынаны да аппаратқа салып, өзіміз масарелла. Бұл масарелла деген өнім ең өтімді біздердегі пиццаға арналған, пицца істеуге. Мынаны да өзіміз кесіп, оны пленкаға салып, кейін вакуумда
Bütyat basıp salamız. Bizim negizgi önümlerimiz bir ay köleminde öz nesin saqtap tura alat. Dayın önüm oblıs aumağınan bölük Şimkent, Türkistan, Kızılorda jäne Almaty qalalarına jöneltilet. Ötkön jılı körşülös Özbekistanga eksportalgan. Biyıl da josparda bar. Алдағы уақытта ферма басшылығы өнім түрлерін 20-ға жеткізуді көздеп отыр. Ол үшін қосымша қондырғы сатып алмақ. Бұл экспорт көлемін арттыруға сеп болатынын айтады. Жалпы Түркістан облысында сүт өндірумен айналысатын 22 кооператив бар. Олар жылына 26 мың тонна сүт өндіреді. Ал 21 кәсіпорын дайын өнім шығарады. Биыл облыста сүтті терең өңдейтін жалпы құны 20-да 5 миллиард теңге болатын 4 ірі жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Аманат партиясы 8-ші Наурыз әйелдердің халықаралық мерекесіне орай концерт ұйымдастырды. Іс-шара Елордадағы сауда ойын-сауық орталығында өтті. Астана қаласының тұрғындары мен қонақтарының алдында танымал қазақстандық эстрада жұлдыздары өнер көрсетті. Іс-шара барысында Аманат партиясының республикалық сайлауалды штабының мүшелері отандастарымызды мерекемен құттықтап, партияның бағдарламасы жайлы ақпарат берді. Үгіт-насихат науқаны басталғалы бері Аманат өкілдері өңірлерді аралап, халықпен кездесуді жалғастыруда. Біз қазақ халқы сонау тарихы терең Асан қайғының жерүйігін армандаған, Әл-Фарабидің қайырымды қаласын місе тұтқан Абайдың ізгі ұрпақ тәрбиелеуін алға қойған, кеше ғана алаш қайраткерлерінің егемендік үшін, ұлттық мүдде үшін күрескен, місе тұтқан осындай ұрпақпыз. Ауыл партиясының оңтүстіктегі жұмыс сапары жалғасып жатыр. Бүгін кандидаттар Түркістан өңірінің халқымен кездесті. Саяси ұйым өкілдері облыс орталығындағы басты алаңдардың бірімен жүріп өтіп, сайлауалды үгіт-насихат жұмыстарын жүргізді. Жергілікті диқандармен және мақта өсірушілермен көрісіп, өңірдің жетістіктері мен түйткілдері жөнінде әңгімелесті. Фермерлер көкейдегі сауалдарына жауап алды. Мұнан соң Сауран ауданындағы Ескі Иқан ауылында жергілікті тұрғындардың қатысуымен жиналыс өтті. Отандық ауыл шаруашылығы саласындағы мәселелерді шешу жолдарын талқыланды. Делегация мүшелері ертең Қызылорда облысына барады. Түркістан облысының ауыл шаруашылық қызметкерлерінің облыс төңірегінде, республика төңірегінде алатын орны ерекше. Біз бір жылда бір жерден 2-3 өнім аламыз. Бұл саяси науқанның басқа, бұрынғы саяси науқандардан басқасы, бүкіл сайлаушылардың сайлауға деген сенімі. Саяси додаға 7 күн қалды. Сайлау жақындаған сайын партияларда белсенділік таныта түсті. Республикалықтар бүгін ішінара жиналыс өткізіп, осы күнге дейін атқарылған жұмыстарын қорытындылады. 7 күндік жоспарларын нақтылап, бағдарламаларын талқылады. Алдағы уақытта үгіт-насихат жұмыстарын арттырып, өңір-өңірдегі штабтармен байланысымызды күшейтеміз деп отыр. Алайда партия өкілдері мұнымен тоқтап қалмаймыз деп отыр. Жалпы үйге тоқтамай 20 күннен астам жүрдік. 15 облыс, 3 қаланы аралады. Соңғы 7 күн әлде болса да қатты жұмыс жасап, 2 қалған облысқа, 3 қалаға қайта көңілдіп, біз 500 мыңнан асырып тоқтаймыз деп ойлаймын. Қазақстан халық партиясы үгіт-насихат жұмыстарын Батыс Қазақстан облысында жалғастыруда. Бұл жолы партиялықтар Орал қаласындағы тігін фабрикасында болды. Кандидаттар жергілікті жоғары медициналық колледжінің студенттерімен және оқытушылармен кездесті. Оралда қазір жаңа шағын аудан бой көтеруде. Үгіт тобы ол жерлерде болып, құрылысшылармен де кездесті. Жұмысшылардың тілегін тыңдаған партиялықтар сайлауалды тұғырнамадағы тармақтарға кеңінен тоқталды. 200-ден астам іс-шара өткіздік. 50 мыңнан астам үгіт-насихат материалдарын таратқан болатынбыз. Және әрине Батыс Қазақстан облысының әр ауданына бардық. Әр барған кездесуде де халық белсенді қатысуда. Өз ойы мен пікірлерін білдіріп жатыр. Байтақ жасылдар партиясының өкілдері Алматыда экологтармен бас қосты. Кездесу барысында саяси ұйымның сайлау алды бағдарламасы таныстырылып, эко белсенділердің сауалдарына жауап берді. Жаңару бағытында елімізде жүргізіліп жатқан саяси реформа төңірегінде әңгімелесті. Сарапшылар мегаполистің экологиялық мәселелеріне қатысты ой пікірлерімен бөлісті.
партияның бұл бағыттағы жобаларымен танысты. Кездесу аясында қатысушылар жасыл энергетика, таза ауыз су және тұрмыстық қалдықтарды өңдеу бойынша тың идеялар ұсынды. Байтақ партиясының республикалық және аймақтағы штабтары бекітілген кестеге сәйкес халықпен кездесулерін жалғастырып жатыр. Бүгінгі күні 3,5 мыңнан астам іс-шара ұйымдастырып, оларға миллионға жуық адам тартылды. Республикалық маңызы бар қалалар мен облыстарда үгіт-насихат жұмыстарына волонтерлер де атсалысуда. Аймақтардағы халық санына қарай 200-ге дейін ерікті тартылған. Ақжол партиясынан кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын жалғастырып жатыр. Бүгін олар Павлодар қаласының кәсіпкерлерімен кездесіп, сайлауалды тұғырнамасын таныстырды. Жиында шағын және орта бизнестің даму қарқыны кәсіпкерлікті қолдау жайы айтылды. Өңірдің азаматтары өздерін мазалаған сұрақтарын қойып жауап алды. Мұнан соң еңбек ұжымдарымен кездесу өтті. Сайлаудың мән-маңызы түсіндіріліп, үгіт-насихат жұмыстары жүргізілді. Bizim maksatımız olsa oblastın olsa aymaktın azamattır bir salosu bir kezisi. Birinciden özümüzden Ақжол партиясы парламенте және де жеті мәслихатта жүргізетін саясаты жөнінде жұмыс жөнінде есеп беру, халықты таныстыру біздің ұстанымдарымыз бенен. Ал жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясының республикалық штабында жиын өтті. Депутатқа кандидаттар сайлау алды науқанын жүзеге асыру бойынша бағдарламасы мен алдағы жоспарын тағы бір пысықтап алды. Жұмыстарының аралық қорытындысын шығарып, алдағы аптаға міндеттерін айқындады. Жалпы саяси ұйымның үгіт-насихат парақшаларын таратып, плакаттарын ілуге мыңнан аса волонтер жұмылдырылған. Еліміздің барлық аймағындағы штабтар жұмысын тоқтатқан жоқ. Бүгінге дейін саяси ұйым мүшелері 500-ден астам іс-шара өткізді. Үш апталық жұмыстың қорытындысына келдік. Жоспарлаған 500 іс-шараны өткізіп болып біз. Одан да қазір енді осы соңғы аптаға 300 іс-шара жоспарлап отырмыз. Мыңнан астам волонтеріміз бар. 20 өңірде 20 филиалымыз бар. Үгіт-насихат қағаздары, газеттері бәрі өңірлерге жетті толығымен. Көбісі таратылды. Ал енді қадірлі көрермен, жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Нидерланды полициясы 700 эко-белсендіні қамау алды. Олар Гага қаласындағы ең маңызды жолдардың бірін жауып тастаған. Жойылуға қарсы көтеріліс қозғалысының мүшелері кеше жаппай шеруге шыққан болатын. Ондағы талаптары биліктен пайдалы қазба өндіруге үкімет тарапынан көмек қаржы бөлуді тоқтату. Алайда олардың бұл наразылығы ресми органдардың тарапынан қарсылыққа тап болып, полиция мұздай су шашты. Сонда да белсенділер тарамай акцияны жалғастыра берген. Ал Германия биылғы қысты жақсы еңсерді. Былтыр кейбір сарапшылар елде энергия тапшылығы болады деп теріс болжам жасаған болатын. Бірақ неміс мемлекеті жылу маусымын табыста аяқтап, жалпы сонымен бірге қыруар газ қорын жасақтап алды. Ал былтыр Ұлыбританияда күн панельдерін орнату қарқыны алдыңғы жылмен салыстырғанда екі есе артқан. Еуропа елдеріндегі энергетика мәселесін Ернат Мелсұлы айтып береді. Қоймаларын газға артығымен толтырған Германия биылғы түгілі келесі қысты да уайымсыз қарсы алуға дайын. Канцлер Олаф Шольц осылай деп сүйіншіледі. Соңғы дерек бойынша көгілдір отынның 65%-ға артық қоры жиналған. Былтыр бұл көрсеткіш 25%-ді ғана құраған еді. Сарапшылар қыстан аман шығуға жылы ауа райы, кәсіпорындар мен тұрғындардың үнемдеу әрекеті мен мемлекеттің дер кезінде қолға алған экономикалық стратегиясы көмектесті деп есептейді. Былтыр үміттен гөрі күдік басым болатын. Өйткені жазда Ресейден газ жеткізу толық тоқтады. Оған дейін Кремль Германияға қажетті көгілдір отынның жартысын жеткізіп тұрған еді. Енді ресейлік Газпромның орнына норвегиялық және америкалық компаниялар келді. Wir müssen aber davon ausgehen,
Германияның солтүстік жағасында сұйылтылған газ импортына көбірек инвестиция салуымыз керек. Бізге келетін көгілдір отынды әрі қарай Австрия, Чехия, Словакия мен Еуроодақтың басқа елдеріне де жіберетін шығармыз. Ел экономикасы болашақта жаңартылған энергия көздері мен су тегіне иек артатын болады. Оның біраз бөлігін Еуропада өндіреміз және қалғанын импорттаймыз. Газ үшін салынған инфрақұрылымның қызығын келешекте де көреміз. Биыл су тегі жобаларына көп қаржы саламыз. Сондай-ақ Германия сұйылтылған газды қабылдайтын терминалдар салуды қолға алмақ. Былтыр желтоқсанда алғашқы көгілдір отын станциясы іске қосылды. Алда олардың санын 6-ға жеткізу жоспарда тұр. Британияда былтырдан бері электр энергиясы 67% қымбаттады. Бұл ұлттық статистика бюросының мәліметі. Осыдан кейін амалы қалмаған кәсіпорындар мен тұрғындар жаппай күн панельдерін сатып ала бастады. Қазір елдің 70% осындай баламалы қуат көзімен қамтылған. Біз үйдің алдыңғы жағына бірден 24 панель орнаттық. Бірақ күн батареяларының түрлері өте аз. Сәйкесінше таңдау жасауға мүмкіндік жоқ. Дегенмен сұраныс артқан сайын ұсыныста болашақта көбейет деп ойлаймын. Бағасы да арзандар. Британияда бір ғана қаңтар айында 15 мың үй күн панелін орнатқан. Бұл батареялардың орташа құны 6 мың доллар. Есесіне электр энергия үшін төленетін ақы 3 есе арзандады. Ернат Мелісұлы, Шолпан Найманбаева, Хабар 24. Ал Қытай Қазақстанға және басқа мемлекеттерге де топтық туризмді жандандырады. Бұл туралы көршілес елдің мәдениет және туризм министрлігі мәлімдеді. Әуе билеттер мен қонақ үйлерді брондау қызметі 15 наурызда ашылуға тиіс. Аталған тізімге бізден бөлек Өзбекстан, Грузия, Әзербайжан, Моңғолия, Армения, Иран, Иордания, Франция, Грекия, Испания және өзге де мемлекеттер кірген. Қытайдағы топтық туризм пандемияға байланысты 2020 жылы уақытша тоқтатылды. Қазақстандық шорт-трекшілер қысқы маусымды аяқтады. Оңтүстік Кореяда өтіп жатқан әлем чемпионатының соңғы күнінде екі спортшымыз мұз айдынына шықты. Әйелдер арасында 1000 метр қашықтыққа жұбаныш жарысында Ольга Тихонова жартылай финалға өте алмады. Дәл осы қашықтықта ерлер арасында Әділғали Ахметов жеңіске жетті. Бірақ ширек финалда өз тобында отандасымыз мәреге 5-ші болып келді. Жалпы биылғы маусымда шорт-тректен Қазақстан құрамасы әлемдік рейтингтегі позициясын жақсартты. Әлем кубогының 6-шы кезеңінің қорытындысы бойынша 500 метр қашықтыққа жүгіруден Денис Никиша бірінші орын алды. Команданың 60% құрайтын жас спортшылар да жақсы жетістікке жетті. Мен үшін осы маусым өте жақсы басталды. Неге болады? Себебі жазғы жаттығуды жақсы жасап, сол маусым басында жақсы көрсеткіштер көрсетуге мүмкіндік болды. Сол осы 1000 метр қашықтықта 3-ші болдым. Бірақ маусым соңына дейін кішкене күшім бітіп қалды, себебі жаздың басында кішкене травма алып, аяғым сындырып алдым. Қысқы спорт түрлерінің үздігі деп айтуға болады қазір Қазақстанда. 8-9 өңірлерде дамыватыр. Қазір жаңадан ашыл Түркістан облысында, Түркістан қаласында жаңадан мұз айдынын ашылайын деп жатыр. Соған сол жерде де үлкен спортшылар шығады деп ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы. Жаратқан тек жақсы, жағымды жаңалықтармен жолықтырсын. Аман сау болыңыздар.